Грек үкіметінің ел тарихында алғаш рет әйел басқаратын болды. Президент Прокопис Павлопулос, жоғарғы сот төрағасы Василика Тану Христофилді премьер-министр қызметін атқарушы ретінде тағайындады. Министрлер кабинетінің жаңа басшысы бейсенбіде ант беріп, бүгін үкіметті жасақтауға кіріседі. Тану басқаратын техникалық үкімет бар күшін қыркүйектегі парламенттік сайлауды өткізуге арнамақ. Айта кетсек, тамыздың 20-сында Грекияның экс-премьері Алексис Ципрас партияластарының көбі несие берушілермен үшінші келісімді бекітуге қарсы шыққан соң отставқа кетті. Ал саяси партиялардың коалициялық үкімет құруға әрекетінен түк шықпағаннан соң президент конституция бойынша премьер-министр ретінде жоғарғы сот төрағасын тағайындады.